Алдағы жексенбі облыстық аудандық және қалалық мәслихат депутаттарының сайлауы болады. Ақмола облысында саяси науқан 3 ауданда орналасқан 5 бірдей сайлау учаскелерінде өтеді деп күтілуде. Аталған аудандардағы мәслихаттың 3 депутаттық мандатына аймақтың 9 үміткері ұсынылып отыр. Қазір олар өңірде өздерінің сайлау алды үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуде. Айта кету керек, кандидаттарды жергілікті тұрғындар сайлайды. Бір округ бұл Астрахан ауданда, келесі Атбасар қаласында, онда 3 сайлау учаскесі бар. Ал 3-ші округ Жақсы ауданының жаңа ғима ауылында орналасқан. Үміткерлердің үгіт насихат жұмысы бүгінмен аяқталды.